Мен Қостанай облысы Ұлы Дала ұрпақтары қоғамдық бірлестігінің белсенді мүшесі Сабыржанова Аймекен сіздердің назарларыңызға Абай Құнанбайұлының «Базарға қарап тұрсам, әркім барар» өлеңін ұсынамын. Базарға қарап тұрсам, әркім барар, іздегені не болса, сол табылар. Біреу астық алады, біреу маржан, әркімге бірдей нәрсе бермес базар. Әркімнің өз іздеген нәрсесі бар, сомалап ақшасына сонан алар. Біреу ұқпас бұл сөзді, біреу ұғар, бағасын пайым қылмай аң-таң қалар. Сөзді ұғар осы күнде кісі бар ма? Демекпін, жалпақ жұртқа бірдей жағар. Жазған соң жерде қалмас тесік моншақ, біреуден біреу алып елге тарар. Бір кісіме жазғаным жалпақ жұрт қой, шамданбай-ақ шырақтар ұқсаң жарар. Ит маржанды не қылсын деген сөз бар, сәулесі бар жігіттер бір ойланар.